Қайырлы таң, достар! Ал, good morning. I'm making tea. Шай ішіп отырмын. Анау жерде екі бүркіт шырылдап отыр. Сіздерге көрінбейтін шығар. Анау ағаштардың үстінде тұр екі бүркіт. Кім көріп тұр? Әні, көріп тұрсыздар ма? There one, two eagles, two eagles. They are sitting in front of me. They are also making breakfast or enjoying with sunrise. Таң атып келді, міне, бүркіттер де менімен бірге күннің таң атуын қарсы алды. Осы енді жолды ары қарай Текеліге бір 45 километр қалған екен. Оны бүгін жетеміз деп ойлаймыз. Енді сол, қолдап отырыңыздар, рахмет сіздерге. So today I will ride until Tekeli, one place for 45 kilometer. So let's go. Кеттік ал.